Қайырлы күн, ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі студияда Жадыра Жандарбек қызы. Урал қаласында лагерде демалып жатырған мектеп оқушысына әлім жетті көрсетілген рас па? Таяқ жедім деп мәлімдеген бала басында мұны ата-анасына да жасырмақ болған. Бірақ дене қызуы көтеріліп, жүре алмай қалған Мейрамбек Төлегенов ақырған анасына таяқ жеген айтып берген. Бүгінде баласын денсаулығына алаңдаған ата-ана аурухананы жағалап жүр. Ал тексеріс жүргізген білім бөлімі Қайсар лагерінде мұндай жағдай тіркелмеген дегенді алға тартып отыр. Оқиға Қайсар әскери патриоттық лагерінде болған. 15 жастағы Мейрамбек Төлегеновті 28 тамызда әлім жетті көрсеткен балалар таяққа жыққан. Бұл жағдайды алғашқыда ол үйдегілерден жасырып қалғысы келеді. Мейрамбектің анасы Зәлмира Қожамберлиева мен жайды ұлының денсаулығы күрт нашарлап кеткенде ғана бір білгенін айтады. 40-шы мектептің ата-аналары соқты, апайыскеға кел, балаңды алып деді. Жүгіріп барсақ, ол айтатын, бұлында балдан соққан екен біреулер. Бірақ мен баламен сауығасын білмеймін ғой. Балам сауығасын жоқ деп үйге кетіп қалдым мен. Содан үйге келдім, үйге келсем тағы балам жата береді, тамақ ішпейді, жата береді, жата береді. Не болды балам, бір жерің ауырмайды деп, жоқ-жоқ деп. Әжесі де сұрады, жоқ-жоқ-жоқ-жоқ. Содан сағат 6-та балам жатып қалды, кешкі 6-та. Балам бір жерің ауырмайды десем, жоқ, шаршағандық ғой, біз анда ойнаймыз ғой, соны көрді. Жоқ, сосын сағат 11 жарымда да қызу көтеріп, бұлшы нетті балам. Қатты бас алмайды аяғын, мама мен ауырттым. Не болды? Мен сөйтті лагерді балда соқты, солай деп сөйледі. Қайсар патриоттық лагері 2010 жылы құрылған болатын. Балалар тәрбиесімен алғашқы әскери дайындық пәнінің мұғалімдері айналысады. Бастапқыда тек қиын балаларға деп ашылған лагер далалық жерде күркелерде ұйымдастырылса, бүгінде атамекен лагерінде әртүрлі топтарда өтеді. Мейрамбекті ұрып соққан оқушылар арасындағы әлім жеттік не себепті екені белгісіз, тәрбиешілер назарынан тыс қалған. Ерген деген бала әбетте ұйықтатты. Тек шас бұл. Сонда деген мені таяқпен ұрды, шығыппен төмен жағымнан. Екі күн ұрды, 28-29 ұрды. Жосын сол күн деген 29 күні не болды, жарыс не болды, мероприятие болды. Сонда ауырып отырып қалдым, жосын ерген деген бала еді. Не болды, ауырып, не ауырып тұсыма деді, жосын. Мені неге ағайға апарды, жасын ағайлы медпункқа апарды мені. Жасын медпунктары ішің ауырып тұрғы деп, маға ішінде әсімет, жасын сөйтті, келдім жатып қолын. Балалар ауруханасының дәрігері Мейрамбек Төлегеновті тағы да тексерістен өткізетіндерін мәлімдеді. Ребенің бұл жалобына бел сүйектерімен іші ауырады деген шағым болған. Оқушы бізге оқиғадан үш тәулік өткеннен кейін келіп өзінің таяқ жегенін айтты. Жарақатпен қабылдау бөлімінде травматолог ортопед түгел тексерістен өткізіп ультрадыбыстық зерттеуге түсірген және сараптамалар жасаған. Артынан үйге жіберіледі. Арада 7 күн өткеннен кейін бала қайтып келіп отыр. Бел тұсының зақымданғанын айтады. Тағы да тексеріс өткізетін боламыз. Нақты ақпарат содан соң белгілі болмақ. Ал білім бөлімі болса, оқиға лагер аймағынан тыс болды деп сендіріп отыр. Біздерге арыз жазды, ол арыз сол күні қаралды, арызға жауап берілді қазіргі уақытта. Біздің тарапымыздан қосымша анықтама болмағандықтан, енді арызда тек қана бір-екі ауыз сөз жазылған, бізде қосымша анықтама болмағандықтан біздер әрі қарай жұмыстар жүргізе алмаймыз. Өйткені біздің тарапымыздан Қайсар лагері түгелімен тексерілді. Қайсар лагері қызметкерлерінен толықтай түсініктемелер алынды. Ол сол күндері, бұл 25 мен 30 күні аралығында болған оқиға деп ата-аналардың айтуынша, ол күндері барлық жоспарлы шаралар жүргізілген. Білім бөліміне 43-ші және 19-ші мектеп ата-аналарынан осындай арыз түскен көрінеді, бірақ тексеріс фактіні растамаған. Ал ата-аналар болса, енді балаларын лагерлерге сеніп тапсыруға күмәнмен қарайтын болған. Эльмира Рахмешова, Айбулат Жақыпбар, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Урал қаласының Сарытау шағына ауданындағы мектеп құрылысын өзге мердігер жалғастыратын болды. Ал осыған дейін құрылыс монтаж жұмыстарын атқарған СВ Плюс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жауапсыз мердігер деп танылып отыр. Кәсіпорын директоры ұлттық экономиканың экс-министрі Қуандық Бишімбаевтың ісін қарау кезінде айыптылардың бірі ретінде жауапқа тартылған болатын. Сот үкіміне сай Сәбит Өтебалиев 85 миллион теңге айыппұл төлеуге міндеттелді.
Мектеп құрылысына 1,8 миллиард теңге бағытталуы тиіс болатын. Алайда 2016 жылы басталған жоба біраз уақыт қаңтарылып тұрды. Негізінде мектеп былтыр 90 айында қолданысқа берілуі қажет еді. Жұмыстың тоқтауы СВ Плюс компаниясының директоры Қуандық Бишімбаевтың ісіне қатысы бар деген күдікпен тергеу нысанына ілігіп айыпталуымен тұспа-тұс келді. Бүгінде сақалды құрылысқа айналып бара жатқан нысанды тезірек қолданысқа берудің қамы жасалып жатыр. Подрядная организация СВ-плюс, она вовремя Мамырайында қайтадан мердігерге байқау жарияланған болатын. Нәтижесінде Жиенбай жауапкершілігі шектеулі серіктестігі тендерді ұтып алды. Қазіргі таңда нысан басында 60 адам жұмыс жасауда. Абаттандыру жұмыстары, ішкі жұмыстар, тас төсеніштер төсеу керек болады. Сондай-ақ техникалық қажеттіліктерді жеткізеді. Оның ішінде компьютер, парта, өзге де құрал жабдықтар мен жиһаздар бар. Биылғы жылдың тамыз айының соңына дейін жобаны тапсыру көзделуде. Бұрынғы мердігердің ісін басқа компанияға жалғастыру оңайға соқпайтыны белгілі. Осы жауапкершілігі артылған Жиенбай жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмысқа кіріскеніне бір айдай болған. Аяқсыз қалған құрылыста желдеткіштің ашық қалуы нөсер кезінде су кетуіне әкеліп соқтырыпты. Мектептің жағдайы қазір өте нашар. Қазір неде біз қабылдап алған кезде өте нашар. Көп жұмыстар істелмеген, есіктер қойылмаған, есіктер қойса жаңағы есіктің ғана фурнитуралары жоқ. Солардың бәрін қазір қойып нетіп атымыз. Спортзалдарда жаңағы ненің жылу батареяларының алды жабылмаған, ертеңінде балдар құлап нетпеу үшін бәрін жабу керек. Сосын мына үлкен актовый зал бар жоғарыда екінші этажда. Соның сахнасы жасалмаған, соны жасадық. Жаңа мердігер кәсіпорынға енді бұрынғы атқарылған жұмыстың барлық олқылықтарының орнын толтырып, жобаны игеріп, аяқтау тапсырылып отыр. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыпбар, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында 6 басшы сыбайлас жемқорлық қылмысын жасаған деп танылды. Аяқталған қылмыстық істер бойынша келтірілген залал мөлшері 115 миллион теңгені құрапты. Ал сотпен тағайындалған айыппұл 111 миллион теңге көрінеді. Түп тамыры тереңге жайылған жемқорлыққа қарсы күресу үшін аймақта қандай жұмыс атқарылып жатыр? Шығындардың қазынаға өндірілу деңгейі қандай? Арна тілшісі толықтырады. Батыс Қазақстан облысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес қызметімен 105 қылмыстар келсе, оның 89-ы сыбайлас жемқорлық қылмыстары. Аяқталған қылмыстық істер бойынша келтірілген залал мөлшері 115 миллион теңгені құрады. Оның 106 миллион теңгесі орнына қайтарылыпты. Сотпен тағайындалған айыппұл 111 миллион теңге болып отыр. Жүргізілген талдаулар қорытындысы бойынша 99 сыбайлас жемқорлық тәуекелі анықталды. Департаменттен 99 ұсыныстар әзірленіп, бүгінгі күні олардың 81 ұсыныс орындалды. 29 тұлға сыбайлас жемқорлық қылмысын жасады деп танылған, оның 6-ы бірінші басшылар. Жалпы ашылған қылмыстар санының 3-тен бірі парақорлық жайттарына қатысты. Мәселен, Батыс Қазақстан облысы еңбек инспекциясы басқармасы мен төтенше жағдайлар бойынша басқармасының лауазымды тұлғалары жүйелі түрде лауазымдарын пайдаланып қол қою үшін пара алғандары анықталған. Қазіргі таңда қылмыстық істер соттың қарауында. Осындай қылмыстарды ашуға азаматтар да атсалысқаны жөн, дейді мамандар. Приходят люди и говорят, что вот адамдар көп жағдайда жол жөндеу жұмысына қатысты өздерінің алаңдаушылығын білдіріп жатады. Сондай-ақ денсаулық сақтау саласына қатысты көптеген сұрақтар түседі. Біздер оларға байланысты тексеріс жүргізбейміз, тек мониторинг өткізетін боламыз. Қоғамдық деңгейде қадағалауға алып, өз бастамамызды білдіреміз. Осындай жұмыс 40-тан астам мекемемен жасалды. Нөмірі 2-ші Теректі аудандық сотының үкімімен Теректі таза су жауапкершілігі шектеулі серіктестігі директоры Каримов 5 жылға бас бостандығынан айырылған. Ол жалпы сомасы 1,6 миллион теңге ақшалай қаражатты емделіп талан-таражға салған үшін жазаланып отыр. Сондай-ақ Бөрлі ауданы бойынша тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласы басшылары мен жеке кәсіпкерлермен 55 миллионнан астам бюджет қаражаты ұрланғаны әшкере болыпты. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыпар, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Телеарнамыздың көрермендері Циолковский көшесі 8-ші мекен жайында орналасқан тұрғын үйдің мәселесіне қанық. Аталмыш мекен жайда өмір сүретін азаматтар 2 жылдан бері кіреберіс подъездерінің жағдайын айтып, бірнеше мәрте редакциямызға хабарласқан болатын. Арнамыздың 20 жылдық мерейтойына орай аталмыш үйдің тұрғындарымен кездесіп, бүгінгі хал-ахуалмен біліп қайтқан арна тілшісі тақырыпты жалғастырсын.
Салковский көшесі 8 мекен жайында орналасқан тұрғын үйдің түйткілді мәселесі шешілді. Іргетасы сонау 1978 жылы қаланған тұрғын үйдің тұрғындары біраз жыл бойы қабырғасы қақыраған баспанада күнелтіп келген еді. Олар жыл сайын өз қаражаттарының есебіне подъезге жөндеу жасап, қабырғаны сәйкестендіріп, есіктерін өзгертіп салатын. Сол кезде баспана иелері өмірлері үшін алаңдап отыратындықтарында ата өткен еді. Боимся, что может рухнуть, потому что он. Үйіміз опырылып түседі ме деп қорқып отырмыз. Көріп тұрғандарыңызды, қабырғаларымыз құлайын деп тұр. Өміріміз үшін қатты алаңдаймыз. Қазіргі таңда аталмыш мекен жайда орналасқан тұрғын үйдің берекесі кіріп, тұрғындарды толғандырған сауал өз шешімін тапты. Подъездің жөндеу жұмыстары бір ай бұрын аяқталып, жарылған қабырғаларға өңгірген. Спасибо вашему каналу. Сіздің телеарнаға алғысымызды айтқымыз келеді. Сіздердің репортаждарыңыздан кейін подъездіміз жөндеу көрді. Жаңарған подъездіміз бізге қатты ұнайды. Қазіргі таңда аталмыш үйдің барлық дерлік кіреберіс подъездерінде жөндеу жұмыстары аяқталып қалыпты. Пәтер иелері кооперативі шама шарқымыз келгенше қабырғаларды сылап, подъездің кем-кетік тұстарын жасап жатырмыз дейді. После вашего репортажа мы провели собрание. Сіздердің репортаждарыңыздан кейін тұрғын үйлердің иелерімен жиналыс жасап, тұрғындарға қабырғаны алып тастамау туралы кеңестер берілген еді. Бүгінгі таңда подъездің жөндеу жұмыстарын аяқтап отырмыз. Бір подъезді жөндеуге 110 мың теңгедей қаражат жұмсалды. Бұл тұрғын үйдің мәселесі араға жылдар салып өз шешімін тауып отыр десек те, қаламызда қабырғасы сөгіліп, шатырынан су арылмайтын тұрғын үйлер жетерлік. Тұрғындар үйді ұқып тұстауы керек. Уақытылы кем-кетігін жөндеу пәтер иелері кооперативі мен тұрғындарға ортақ міндет. Қос тарап бірге жұмыстанбаса, аталмыш үйге бақыт пен береке тұрақтамайтындығы айтпаса да түсінікті. Ажар Хамитова, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК ғарек телеарнасы. Құрметті көрермендер, күндізгі жаңалықтар легі осындай болды. Алда орыс тіліндегі жаңалықтар топтамасы, студияда Сергей Уланов. Спасибо, Жадыра. Здравствуйте, уважаемые телезрители. Вы смотрите новости в эфире телеканала ТДК-42. Казахстанцы начнут отчитываться о своих доходах с 2020 года. Пенсионеры, студенты, предприниматели, одним словом, все население страны. Отчитаться нужно будет обо всем, включая движимое и недвижимое имущество, транспорт и наличность. О том, насколько готовы уральцы к новшеству, что рассказал Департамент госдоходов и мнение юристов, выслушал наш корреспондент. Казалось бы, до этого еще два года, но всеобщее декларирование будет обязательным для всех. Это 42-й шаг в рамках плана нации «100 шагов», реализовать который должны мы все с вами. Не больше 14 миллионов тенге наличными смогут хранить казахстанцы дома. Только как это будут проверять, пока непонятно. Все, что сверх этого, надо держать в банке. А еще нужно предоставить сведения о несовершеннолетних, вдруг на них что-то записано. В новой декларации, которую придется сдавать всем, надо будет указать и ИН ребенка, и все, что на нем есть. По сроку давности нужно показать все имущество. Не то, которое когда-то продали, а то, что имеется на этот момент. Целью перехода к всеобщему декларированию является создание системы эффективного контроля доходов и имущества физических лиц для борьбы с теневой экономикой и коррупционными проявлениями. При внедрении всеобщего декларирования следующие физические лица будут обязаны представлять декларации. Это совершеннолетние граждане Республики Казахстан, уралманы и лица, имеющие вид на жительство. Несовершеннолетние лица при наличии зарегистрированного на них имущества и иностранцы. Судя по опросам, половина населения до сих пор не поняла, зачем нужна всеобщая декларация и что это такое. Да, знаю, участвую. Я не в курсе, я не знала. Ну да. Да, согласна. Ну не знаю, у кого, наверное, много, те налоги пускай платят, конечно. А нам что считать? У нас, если дом будет, это хорошо. Что там с него считать? Что касается юристов, то тут мнения тоже разошлись. Если одни поддерживают данную инициативу о декларации, то другие категорически против. Я считаю, что нет необходимости вводить всеобщее декларирование граждан, поскольку законодательством определен круг лиц, которые обязаны сдавать это. То есть бюджетники, госслужащие, военнослужащие определенные, и члены их семей также они сдают. Для чего? Для того, чтобы у нас, извините, свободное общество, у нас, согласно Конституции, у нас государство светское и демократичное. Соответственно, не должно быть каких-то препятствий к спокойной, нормальной жизни. У нас, в соответствии с этой же Конституцией, мы обязаны создавать благоприятную среду для проживания граждан.
А в данном случае возникает обязанность по представлению декларации в случае каких-то неблагоприятных последствий для конкретного гражданина, не успел вовремя он сдать декларацию, наступает штрафные санкции государства. Всего будет две формы отчетности, одна расширенная, другая короткая. Ежегодной станет форма 260, это короткая. Ее предоставят студенты, пенсионеры и все те, кто получает зарплату. Без каких-либо движений по имуществу. За уклонение от декларации будет штраф в размере 50 МРП. Вот примерно вот такую декларацию мы будем сдавать все. Заполнять ее нужно правильно. Это имя, фамилию, отчество. Нужно указать ИИН, наличие недвижимого имущества. Есть графа о наличии транспортных средств, о наличии денег. В общем, все, что у вас есть. Все-таки не зря говорят, что неизбежны только смерть и налоги. И это как раз точно подходит к нашей теме. Гульнар Умарова, Олег Писаренко, Рустам Джумашев, ТДК 42. Антикоррупционной службой по Западно-Казахстанской области зарегистрировано с начала года 105 преступлений, 85% из которых являются коррупционными. Наибольшее количество приходится на служащих акимата и их структурных подразделений. По-прежнему в регионе высокий уровень коррупции в правоохранительных органах. К примеру, приговором суда осужден к 3 годам лишения свободы участковый инспектор УВД Уральска Хусниденов, который путем обмана завладел денежными средствами гражданина на сумму более 1 миллиона тенге. В отношении сотрудников органов внутренних дел зарегистрировано 15 преступлений. К уголовной ответственности привлечено 5 лиц, в основном по взятке. Это сотрудники БНПП, участковые, инспекторы. В Уральске школу в микрорайоне Сыратау будет достраивать и другой подрядчик. Фирму ТО «СВ Плюс», которая провела строительно-монтажные работы, признали недобросовестным подрядчиком. Стоит отметить, что проблемы начались после того, как директор фирмы был привлечен в качестве обвиняемого по делу экс-министра национальной экономики Куандыка Бишимбаева. По приговору суда Сабит Утебалиев должен выплатить штраф в размере 85 миллионов тенге. Школу в микрорайоне Сыратау начали строить в 2016 году. Объект стоимостью в 1,8 миллиарда тенге планировали первоначально сдать в эксплуатацию в декабре 2017 года, но строительство было приостановлено. Именно в этот момент директор компании «СВ Плюс» проходил в качестве обвиняемого по делу Куандыка Бишимбаева. Громкий процесс шел в Астане. Школу в поселке Сыратау можно назвать долгостроем. Объект начала строить одна подрядная организация, но затем ее признали недобросовестным подрядчиком, и сейчас заканчивает строительство другая фирма. В управлении строительства заявили, что они приняли все необходимые меры, чтобы объект был сдан в эксплуатацию как можно раньше. Подрядная организация «СВ Плюс», она вовремя не сдавала проект. Мы, значит, договор с ним расторгли. Значит, в мае месяце был объявлен конкурс на завершение данной школы. Значит, подрядная организация «Жинбай» выиграла этот конкурс. На данный момент уже мобилизацию людей сделали. Где-то порядка 60-70 человек работают. На данном объекте осталось выполнить только отделочные работы. Там благоустройство, есть немного брусчатки положить. И, соответственно, поставка какого технологического оборудования. Это парты, компьютеры, столовое оборудование. На данном этапе мы уже думаем, что по нему к концу августа завершить данный объект. ТО «Жинбай» приступило к работе около месяца назад. Главный инженер подрядной организации говорит, что достраивать чужой объект очень сложно. Недоделки исчисляются десятками. Во время недавнего дождя протекла крыша. Оказывается, вентиляционные шахты были открыты. Все строительно-монтажные работы начатые, брошенные. Ну, недоделаны. С большими недоделками. Вот и мы сейчас их все устраняем, недоделки. Ну, доделываем. Здесь вот этот асфальт мы укладывали, не было асфальта. Потом брусчатка там, ну, по благоустройству, тоже где-то квадрат 800 не уложен, мы сейчас вот укладываем. Они часть материалов нам оставили, остальные мы сами купили. Ну, насчет финансов, на этот остаток от 1 800 000 000, ну, 180 миллионов остатка всего. Можно ли за 180 миллионов уложиться и все, ну, сделать? В принципе, туго нам приходится, потому что в актовом зале там это... Должен быть этот пандус, ну, как, на высоту 1,5 метра от нуля, да, ну, вот, со склоном, чтобы зрители могли видеть. Не сделано там, сцена была, не сделано, сделали. Ну, в спортзалах, там, тут уже два спортзала, один большой и другой маленький. Там радиаторы не обшиты, обшили, дверей не хватает тут. Двери поставили без замков, без наличников. Отметим, что Сабит Утебалиев был признан виновным в даче взятки и приговорен к штрафу 85 миллионов тенге. Роман Копняев, Айбулат Джигипар, Александр Грабрев, ТДК 42.
В военно-патриотическом лагере «Кайсары» сбивали детей. С таким заявлением выступила мать 15-летнего школьника Замира Кожамбердлиева. Ее сына Мейрамбека Тулегенова в течение нескольких дней избивали палками и ногами сверстники. После случившегося прошло уже месяц, но мальчик до сих пор испытывает проблемы со здоровьем. Военно-патриотический лагерь «Кайсар» в области был создан в 2010 году. Поначалу трудных ребят, которые имели проблемы с учебой и поведением, вывозили за город. Но затем «Кайсар» стал базироваться в лагере «Атамикен». Курирует его работу отдел образования города Уральска. Занятия ведут военные руководители. По непонятной причине они не усмотрели за тем, что происходило в лагере. Мой сын вернулся из лагеря 30 июня. У него был уставший вид. Позже мне позвонили родители учеников из 43-й школы и попросили нас с сыном приехать в Абайский отдел полиции. Там выяснилось, что в лагере «Кайсар» детей избивали их сверстники. Двое школьников били моего сына палкой и руками и преподносили все это как игру. Он постоянно лежит и плохо ест. До сих пор у него болит живот. Сам мальчик утверждает, что двое сверстников избивали его неоднократно. Они били меня в живот и по пояснице. Военруки за нами не следили. Они играли в нарды и заставляли убирать окурки с территории, хотя мы не курили. У меня до сих пор сильно болит живот. В областной детской больнице, куда обращались мать с ребенком, поводов для госпитализации подростка не нашли. Ребенок был жалобен на травму поясничной области живота. Был 2-3 суток назад избит. В травмпункте его осмотрел травматолог-ортопед, провели необходимые исследования, в том числе и КТ было сделано, УЗИ внутренних органов, анализы были сделаны, все, ребенок был отпущен домой. Через 7 дней ребенок опять обращается с аналогичными жалобами, опять-таки мы провели обследование, и каких-то травматических повреждений выявлено не было, был поставлен ушиб поясничной области. Сегодня они сейчас опять обратились, мы необходимое обследование еще раз сделаем, и тогда уже будет информация другая. В городском отделе образования также считают, что подобного в лагере «Кайсар» произойти не могло. На территории лагеря такого не было. Мама до сих пор не предоставила нам справку из травмпункта. Мы провели совещание по этому вопросу с родителями и сотрудниками лагеря. Мама мальчика говорит, что отдала здорового сына в школу для настоящих мужчин, но в итоге оттуда вернулся избитый и запуганный ребенок. Роман Копняев, Айбулат Джигипар, Александр Грабарев, телеканал ТДК-42. В Уральске вандалы ломают детские площадки. Делают они это нарочно или случайно, непонятно. Очевидно одно, что, выходя по утрам на улицу, жители домов то и дело наблюдают то сломанный турник или скамейку, то испорченные баскетбольные сетки. Эту детскую площадку в районе 5 и 9 школ по улице Залковского официально открыли в День защиты детей. Радости ребят и взрослых не было предела. Площадка довольно большая, здесь можно играть в футбол, стритбол, кататься на качелях или играть в другие подвижные игры. Проблем доставляет молодежь, которая собирается небольшими группами вечерами на этой детской площадке. Сделали, посили возможность для детей очень красиво, сделали на совесть, но в связи с тем, что происходит варварство, и не только дети ломают, это ломают взрослые люди. Поэтому происходят вот такие ремонтные работы. Да. Эти тренажеры предназначены для детей, не для взрослых людей. Жильцы дома постарше неоднократно объясняли молодым людям, что детская площадка – это не место для их посиделок. Такие разговоры, к сожалению, не всегда помогают. Молодежь не смущают даже камеры видеонаблюдения, установленные во дворе. Все очень хорошо, все нравится. Площадка большая, красивая, все хорошо. Но вот ту площадку сломали практически сразу. Можно было бы, конечно, как, я не знаю, уследить, не уследить, но вот это не дети, это кто-то из взрослых, потому что это железное, железом дети сломать не под силу. Подрядчики устранили проблему. Стоит отметить, что ущерб от сломанного турника и вырванного, как говорится, с корнями баскетбольного кольца составил 70 тысяч тенге. Возможно, к таким лицам нужно применять меры административного характера. Только в этом случае молодежь поймет, что детская площадка вовсе не место для курения сигарет и распития спиртных напитков. Олег Великин, Нурлан Кунашев, Рустам Джумашев, телеканал ТДК. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Спасибо за внимание. С вами был Сергей Уланов. До встречи.